Қайырлы күн, достар! Қалайсыздар? Мен доставкаға шықтым. Күшті жаққа бару керек, алыс, бірақ папа жоқ, сондықтан автобуспен барайын деп барамын. Жел соғып тұр, күн суық. Автобусқа жеткенше тоң қалдым біраз. Автобуста да біраз тосқалдық. Күн деген суық, қатып қалдым. Әйтіп бүйтіп доставкамды апардым. Содан кейін тағы автобус тосып, аялдамада тұрмын. Қол деген қызарып, қатып қалған, перчатка жоқ. Ары қараймын, бері қараймын, жол жаққа қараймын, сен жоқсың, арайлым деп әнді айтып кеттік. Автобус сонда да жоқ. Әйтіп бүйтіп автобус келді әрең дегенде. Соны автобуста 5 сағат отырдық. Соны бір кезде осындай сообщение келді: «Мама, пиццаның тамағын алып кел», — деп. Мәз болып, соны автобустан түскен соң пиццаға қарай бардым. Пиццадан тефтели Шехерезада деген мама екеумізге бір бірден алдым да, үйдің жанындағы Глобус деген мына магазинге кіріп, нан мен сүтімді алып алдым. Міне, пакетімді арқалап, үйге қарай беттеп бара жатырмын. Үйге келсем, мама мусор төгеді. Сонымен мусорымды алып алып, үйдің алдындағы мусорға апарып, міне, тук деп төге салдым. Содан кейін үйге келдім да, біраз тоңқаппын. Тамағымды ішіп алып, пиццадан алған, жата тұрайын дедім оранып алып.